По нашу душу пришли трое. Астанал Василь Оңланбекқызы 25-ші қыркүйек күні оппозиция митингісіне жете алмаған. Айтуынша, үйінің жанынан полиция ұстап әкеткен және бүгін сот 2 ай бұрын Дулат Ағаділдің асына барған үшін айыппұл салған. Мы с Нурболат Агадилом вышли из дома. К нам подбежали неизвестные лица, полностью в масках, в очках, в гражданской одежде. Нурбулата тащили 7 человек. Меня около 5, потому что я не поняла вообще, что произошло, на меня накинулись, ну, грубо говоря, похитили. Махабат Сазанбаева митинг белгіленген жерге жақындай бере ұсталған. Ол белсенділерді арнайы жасақ күтіп тұрғанын, көре сала көтере үшін өлгенін айтады. Жанұрдың жанынан жеткізбестен, арқамнан жүгіріп келіп, где-то 8 шақты жігітау деймін. Формада и сосын на не гражданский дейді ғой кәдімгі гражданский киімде жігіттер болды. Солар бас аяғы жоқ, сразу малша сүйреді дағы автозаққа салып алып кетті. Митинг болған жоқ, мен ештеңке айтып үлгерген жоқ, қолымда плакат жоқ, ештеңке жоқ, мен не үшін деп ұстады. Мен не үшін әкелдіңіздер дегенде өздері же сұрақ бере алмайды. Бір подполковниктің айтқаны, сейчас команду дадут, отпустим, посидите деді. Астанада енді хорошо ковид бар деп есептейік. Сонда тек қана оң жағалауда болғаны ма, сол именно митинг болатын жерде ғана болғаны ма сонда, а басқа жердің сонда неге дезинфекция жасамайды? Неге именно сол жерді жасайды? Әрине ол қорыққандықтарынан істеп отыр соның бәрін. Халықты митингіге шақыратын шетелде тұратын оппозициялық саясаткер Мұхтар Әбілязов алдын ала айтқан. Бірақ ол Қазақстан заңына сай жергілікті билікке митинг жөнінде ескерту жібермеген. Әрі биліктің ондай талабын демократияға сай емес деп есептейді. Құқық қорғаушы да заңның осы талабы орынсыз дейді. Без решения акимата граждане не могут проводить. Қазақстан заңдары бойынша белсенділер митингі өтпесі алдын жергілікті билікті хабардар етіп рұқсат алу керек. Бұл азаматтардың құқығын шектеу. Полиция бейбіт шеруге шыққандарды ұстау әрекетіне осы заңды сылтау етеді. Бұл аргумент дұрыс емес. Заңның билікке ескерту тәртібі азаматтардың заңға деген сенімсіздігін тудырады. Халықтың бейбіт жиналу құқығын бұзады. Тем самым аргументируя свое. Әбілязов жоспары бойынша митинг 42-нің 25-сі күні Қазақстанның барлық қаласында өтуі керек еді. Бірақ билік наразылықтың алдын алып, адамдарды топтастырмады, алаңдарды қоршады, Астана мен Ақтөбе қаласында бірнеше адамды ұстап әкетті. Ал ішкі істер министрлігі сол күні қанша адамның қамалғаны жөнінде азаттық сауалдарына жауап бермеді. Нұрғұл Тапаева, Темір Айтмұхамбетов, Азат Ньюс.